Ал Көкшетауда былтыр жөнделген көшелердің сапасы сын көтермейді. Жыл өтпей жатып, қырық жамау жолмен жүру тіпті діңкені құртты дейді көлік жүргізушілері. Ал жергілікті билік сапасы істелген жолға мердігер жауапты деуден әрі салмай отыр. Ермек Елберген баяндайды. Қаланың дәл орталығындағы мына көше бірнеше жыл бұрын жөнделген болатын. Алайда қазір тас жолдың әбден тоз-тозы шыққан. Ал қаланың шеткі аудандарында жағдай тіпті мүшкіл. Тұрғындар әсіресе жауынды күндері қиналады. Жаяу жүрмек түгілі көлікпен өтудің өзі мұң. Біздің Көкшетауымыздың жолдары сапасы сын көтермейді. Биыл істеп оңдап жатады, келесі жылы тесік-тесік болып жатады. Машинаның ходовкасы жыл сайын оңдау керек. Дороги у нас кошмарно ужасные. Яма на яме. Жолдар деген сұмдық, нашар, жүру мүмкін емес. Ойықтың ішінде ойық қой. Жолаушылар шағымданып жатады. Амалғанша айналып өту мүмкін емес. Жақсы сапалы жолдар салу керек. Жөнделген жол 1-2 жылға жетпей ойдым-ойдым болып жатады. Бұл қалыпты жағдайға айналған. Оның үстіне коммуналдық қызмет мамандары маусым сайын жолды бұзып, жылу, кәріз немесе су жүйесін оңдайды. Бірақ кейін асфальтты қалпына келтірмейді. Бұл жерді былтыр коммуналдық қызмет өкілдері қазған болатын. Жұмыстар аяқталғаннан кейін үстін топырақпен жапты, болды. Ал биыл қала билігі бұл жерге брусчатка жапты. Жалпы осындай әдіспен қаладағы бірнеше жолдардағы ойық шұңқырлар жалуда. Алайда бұл тиімсіз, себебі брусчатка жауылған жол асфальттай болмайды, тегіс емес. Биыл шаһардағы бірнеше жолды жөндеу жоспарланған. Ол үшін бюджеттен 1 миллиард 300 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылыпты. Асфальтный заводы не работали. Ауа райына байланысты асфальт дайындайтын зауыттар іске қосылған жоқ. Сондықтан брусчаткалар салдық. Бүгінде шұңқырларды жөндеуге тендер өтті. Мердігер анықталды. Жақында жұмыстар басталады. Былтыр жөнделген жолды биыл қайта істеуге тура келеді. Мамандар ол үшін бюджет қаржысы шығындалмайды деп сендіріп отыр. Шығынды мердігер компания көтереді. Себеп олар жолдың сапасына 2 жылға дейін кепілдік береді. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.